Қайырлы күн достар. Бүгінгі біздің жасаған дүниеміз полный бір үлкен магазинге толығымен мебельдерін жасап бітірдік. Бүгінгі жасаған жиһазымызды көріп тамашалаңыздар. Клиенттер ең алғаш магазинге кіргенде осындай артық дүниелерін осындай сөреге салып қояды. Одан кейін ресепшн, кассовый стол, артында белдіктер ілуге, одан кейін аяқ киімдер қоюға эконом панельдермен жасағанбыз. Одан кейін ламинаттармен шкафтар жасадық. Арнайы төбе жағында жаңа ілгіштері бар, өзінің аяқ киімдер ыңғайлы көріну үшін. Одан кейін астарында жаңағыдай үлкен ауқымды шкафтар. Аяқ киімдердің барлығы өз орнында ыңғайлы жасалынған. Ары қарай аяқ киім сөре, астары ножка темірден жасалынды. Одан ары сумка ілгенге арнайы ілгіштері бар. Полканың қарсы бетінде киім ілетін және шалбар ілетін өзінің трубаларын жасап кеткенбіз. П-образный етіп. Шалбарлар жерге тимейді. Мұнда киім ілетін сөрелер трубамен жасалынған. Астары полка. Одан ары жүрсек. Мұнда манекендер тұратын орын. Одан ары қарай уже тағы да шалбар ілетін арнайы сөре.